Арна ағайын еліміздің басты арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда Азамат Әбілқайыр. Польшаның Гливице қаласында өткен Junior Eurovision халықаралық ән байқауының екінші орын иегері дарынды жерлесіміз Ержан Максим елге оралды. Жас әншіні Алматы әуежайында таңғы 4 шамасында жанкүйерлері достары және туған туыстарымен бірге әріптесім Олан Нарымбек күтіп алды. Әуежайдың күту залында адам әдеттегіден көп. Олардың дені Ержан Максимді күтіп алуға жиналғандар. Ұшақтың бір сағаттай кешігіп қонуы да жанкүйерлердің көңіл күйіне еш әсер еткен жоқ. Керісінше, Гливицеде өткен байқауда Ержанның әнімен сахналық көріністерін талқылап, естелікке суретке түсіп, бір-бірімен әңгіме дүкен құрып мәре сәре. Қазақтың туын әлемге танытып, қазақтың туын желбіретіп жүрген малапанымызды қолдап келуді біз міндет санадық. Сондықтан біз тыныш ұйықтап жата алмадық. Өзіміз бір түрлі боп, өшім, жүрегіміз үлпілдеп тұрып Ержанға. Дауысымызды да бердік, несін, выступлениелерінді тыңдадық. Құшақ-құшақ гүлде, қошеметте бәрі Ержан үшін сағат тілі түнгі үштен өткенде жас әнші де көрінді. Жиналған халық сүйікті әншісін ыстық ықыласпен қарсы алды. Ержан мен анасы жанкүйерлерге рахметін айтып, байқаудан алған әсерімен бөлісті. Көңіл күйім өте керемет, күшті. Байқау қалай өтті? Байқау жақсы өтті. Дауыс беру өте ұнады, қатты. Әділ өтті деп ойлаймын. Өте қобалжып, енді жүрегімізде жүрек қалған жоқ. Осы күнге дейін қаншама неше түрлі қызықты барлығы. Қалай айтсам екенімді. Сізбен айтып жеткізу мүмкін емес. Мен өте үлкен толқуда болдым. Өйткені үлкен жауапкершілік болды. Сондықтан сол жауапкершілікті абыроймен ақтады деп ойлаймын. Польшада өткен Junior Eurovision халықаралық байқауын хабар телеарнасы биылда тікелей эфирде көрсетті. Осылайша әнсүйер қауымға Ержанның өнерін тамашалауға мүмкіндік берді. Биылғы финалға 19 елден жас әнші қатысты. Арманнан қалма әнін шырқаған Ержан екінші орынды еленді. Бірінші орынды польшалық Виктория Габор жеңіп алса, үшінші орын испаниялық Мелани Гарсияға бұйырды. Ал Ержан Максим аздап тынығып алған соң жаңа жобаларды қолға алатынын айтты. Улан Нарынбек, Эдуард Кон, хабар Алматыдан. Алла, бүгін түстен кейін, яғни сағат 15:10-да Алматыдағы баспасөз клубында Junior Eurovision 2019 байқауының жеңімпазы Ержан Максимнің қатысуымен баспасөз мәслихаты өтеді. Шараны хабар 24 арнасы тікелей эфирде көрсетеді. Ержанмен қатар өнер иесінің анасы Гүлмира Әлібек және хабар телеарнасының директоры Динара Бейсенбина қатысады деп жоспарланған. Баспасөз мәслихатында дүбірлі дода жеңімпазы ән байқауынан алған әсерімен және болашақ жоспарымен бөліседі. Ел жаңалықтарына ойыссақ, Жаңаөзенде газдан уланған колледж студенті қалалық ауруханада есін жейді. Ағзасында өзгеріс байқалмаса, бүгін жалпы палатаға ауыстырылады. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметі хабарлады. Еске сала кетейік, жергілікті мейрамханалардың бірінде 3 адам газдан уланып, екеуі қайтыс болған еді. Естігендердің барлығы да кәмелетке толмаған жасөспірімдер. Үшіншісі азамат жан сақтау бөліміне түсті. Олар даяшы қызметін атқарған. Қазір бұл дерек бойынша қылмыстық іс қозғалып, сот сараптамасы тағайындалды. Кеше сағат бірлердің шамасында түсті. Бізде 16 жасар ер бала. Қазіргі таңда бізде жан сақтау бөлімінде жағдайы жақсы. Нақтамасы улану барлық обследование өткізілді. Біздің реаниматолог дәрігерлеріміз бақылауында. Елімізде 10 айда 1956 адам зорланған. Зорлық-зомбылыққа қарсы күресті күшейту туралы заң жобасы қабылданса, бұл көрсеткіш барынша азайыр еді дейді мамандар. Жалпы халықаралық ұйымдардың мәліметі бойынша әлемде 5 минут сайын бір ана мен бір бала зорлық-зомбылық құрбаны болады. Бұл ғаламдық проблема. Сондықтан онымен күресу қоғамдық іс. Мамандардың пікірінше, мұндай оқиғаларды жасырып жабуға болмайды. Ең дұрысы бірлесіп әрекет ету. Сонда ғана іс нәтижелі болады.
Тұрмыстық зорлық зомбылықты тыю арқылы көптеген ауыр қылмыстардың алдын алуға болады. Өйткені бәрі бір-бірмен байланысты. Біз қазір жаңа заң жобасын қайта қарастырып жатырмыз. Соған сәйкес алдағы уақытта тұрмыстық зорлық зомбылық жасаушылар қазіргідей әкімшілік жазамен құтылып кетпейді. Олар қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болады. Қызылорда облысында үнемі мал ұрлығымен айналысып келген топ ұсталды. Барымташылар Қазалы ауданында жайылымдағы жылқыны сойып жатқан жерінен қолға түсті. Төрт күдіктінің екеуі әйелі. Төретам кентінің тұрғындары өз әрекеттерін толық мойындады. Көліктерінен айғақ заттар да табылды. Қазір сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізіп жатыр. Еркін жайылымда жүрген малды ұрлаған күдіктілер бұған дейін де мал ұрлығымен айналысып келген. Тергеу басында олардың осы тектес мал ұрлығының 6 дерегіне қатысы бар екені анықталды. Басқа да қылмыстарға қатыстылығы тексерілуде. Ұсталғандарға қатысты қамақ қалу түріндегі бұлтартпау шарасы қолданылды. Шетел жаңалықтарына ойыссақ, Самоада қызылша дерті өршіп салдарынан 25 адам қаза тапты. Олардың басым бөлігі балалар. Бұл туралы ел үкіметі мәлімдеді. Дерт өңірде қазан айында тіркелген. Содан бері ауруға шалдыққандардың саны 2200 адамға жетті. Елде төтенше жағдай режимі енгізілді. 17 мың адамға екпе салынды. Біріккен ұлттар ұйымының UNICEF балалар агенттігі өңірге 110 мың доза вакцина жолдаған. Ал Австралия мен Жаңа Зеландия дәрігерлері келіп, халыққа екпе салуға көмектесіп жатыр. Айта кетейік, қызылша ауамен тарайтын инфекциялық жұқпалы дерт. Ауруда вакцинация арқылы ғана алдын алуға болады. Ирактағы ереуілдер басылар емес. 1 қазаннан бері бүгінге дейін қақтығыстардан 340 адам қаза тапты. Бұл жолы кезекті толқулар кезінде полиция қызметкерлері ереуілшілерге қарсы көз жасаурататын газ қолданып оқ атқан. Осылайша тәртіп сақшылары орталық банкке бағытталған наразы халықты тарқатпақ болған салдарынан 13 адам қаза тауып, 100-ден астам ереуілші жарақат алды. Наразылық акциялары Бағдат пен елдің оңтүстік бөлігінде өтті. Белсенділер биліктің саясатына өңірді жайлаған жемқорлыққа қарсы. Ел жаңалықтарына ораламыз. Соңғы бір жарым жылда Алматы қаласына 19 миллиард доллардың тауарлары импортталған. Қалалық кәсіпкерлер палатасы 10 мыңнан астам импорттық тауар түріне жасалған арнайы зерттеу нәтижесін жариялады. Мәселен, Алматыға 51 миллион доллардан астам сомаға күнбағыс пен зығыр майы, 58 миллион долларға аяқ киім, 20 миллион долларға қап пен пакет импортталған. Бұдан өзге ұшақ, машина, ұялы телефоннан бастап көпшілік тұтынатын үй жабдықтары да шетелден әкелініп отыр. Бұл тауарларды елімізде шығаруға да олады дейді мамандар. Осы мақсатта Қазақстанда қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы қабылданып, 600 миллиард теңге бөлінген. Осы импорттық тауарлар қандай елден, қандай бағамен кіретінін, бұның бәрін талдап, жаңағы қаржылық экономикалық моделін құрастырып, оны қазіргі таңда біз осы біздің кәсіпкерлерімізге жариялап отырмыз. Сондықтан да өз кәсібім ашам, және де өз кәсібімді жаңағы қай салада дамытамын деген кәсіпкерлерге бұл жаңағы біздің осы талдау көмектесе және де қажетті болады. Мамандардың болжауынша шамамен 5 жылдан кейін Алматы облысына жыл сайын келетін туристер саны 7 миллион адамға жетуі мүмкін. Соның тең жартысы тау кластеріне қатысты. Бұл салаға 1 миллиард доллар инвестиция тартылған. Соның арқасында 22 мың жаңа жұмыс орны ашылды. Қазір жер жәннаты Жетісу жерінде 778 туристік нысан бар. Соңғы 5 жылда өңірге келетін саяхатшылар саны 2,5 есеге артып, 2 миллион адамға жетті. Ал ақылы қызмет көрсету 3,5 есеге өсті. Қазір облыс аумағында осы бағыттағы маркетингтік жұмыстар жүргізіліп жатыр. 2025 жылға дейін жоспарлап отырған белесіміз, ол 7 миллиондай турист қабылда, және де оның ішінде 4 миллионы тау кластеріне тиесілі болады, және де оның ішінде тағы да 3,5 миллионы Алматы облысына келеді деген үміттеміз. Таңғы жаңалықтарымыз осымен тәмәм. Жаңалықтар легі арнамыздың сайтынан және әлеуметтік желілерден де көре аласыздар.